Райондағы братандар Турцияда. Аяқтың жаңбырларының өзі андай бүлерім бүлерім деп жауа ма бір бәле ғой? Соны айтамын. Бүлерім қылма сақал араласып жауа ма андай. Братан, ана Дениз Мелих дейтіндер ана көшеде тұрады дейді ғой. Қойшы. Барып Дениздің соңғы серияларын көріп қайтайық та живой. Братчики, бір ыстық шай алып алып, кеменің артына барып, жақсы адамдарым деген музыканы тыңдап отыратын болып тұр, ә? Қалай, братан, Полат Алимдарға ұқсап тұрмын ба? Пальтоң ұқсайды, бірақ түрің құсшы болып тұр ғой, Юсуфтағы кеттіріп басты. Қош, братан. Братчики, ойлап қоямын да ана. Құрт жүре бермей донер ашып алу керек еді дейтін тема осы жақтан шыққан сияқты. Нақтың бәрі донер ғой. Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Магазинге свежий огурцы келген бір келіншек келіп айтады маған, жіңішке жіңішке бірақ андай ұзынын беріңіз дейді да. Екінші артында тұрған келіншекке саған не берейін десем, маған бәрібір, мен салат жасауға батырмын дейді ғой. Ілтипат апай. Ой, горилла қаншадан тұрады? Гориллаң 500 теңгеден. Red Bull ше? Red Bull онда 2 ойбай тұрады. Ілтипат апай, түрси бар ма? Ой, жоқ ондай емес. Сатылатын деймін. А, жүр былай қарай беремін. В общем, маған 3 бутылка арақ, 9 бутылка пиво, 3 пачка темекі, сосын 2 пачка насвай бере саласыз ба? Заттарың мақұл ғой, бірақ киіміңе уверенсің ба сен? Апай, май бересеңші. Шемішке май ма, нанға жағатын май ма? Машинаның майы. Мотордың майы ма кәдімгі? Иә. Ондай май берді сатпайды. Ондай майдың бәрі мобилда ғой. Өзім как раз сол жерде күйеуім істейді жүрмей саған көрсетемін сияқты. Вообще бүгін 02.02.22 ғой, қызыма подарок істейін дегенмін, сізге қарызға зат алып кетсем бола ма? Ай, жастар ай. Біздің кезде ондай датаға беру деген вообще жоқ еді ғой, бізді ішіп келіп ұратын романтика деген нөл. Ой, вообще жыламаңыз енді. Мен сізге де бірдеңе әперемін, не әперейін енді? Дайсон хочу. Ой, бля. Түркиядасың ғой, короче. Ема, братан, көшелері құттай-құттай да, кішкентай да. Е, Еще машина жүреді. Еуропа ғой, братан, дамып кеткен ғой уже. Вертолет жүреді мына жермен еще. Быт-быт-быт-быт. Досым, мына жақтікілерге деймін да, темекі мен чай болса болды екен. Отыра береді, е. Отыра береді, е. Еп қойып. Ата, прикинь, досты деген аркадаш екен ғой, прикинь. Қойшы. Қалай, кардаш па, кардаш. Кардашым деген. Кардаш. Бауырым дейді. Қойшы. Иә, иә. Мына жақта алдын, прикинь, біреуге дурак десем тоқтап қалады ғой. Тоқта деген екен ғой, дурак деген. Қойшы. Е? Дурак деп қоясың. Дурак. А, братан, мен осы жақта қалатын шығармын, Стамбулда. А чё? Мына жақта киім бәрі арзан. Ана жақта братанға салам, ақша маған келеді. Кэш. Чё там? Бизнес қой, бизнес, братан. Бедет. Мына жақта жігіттер деймін, қызға слабый. Ой, сен ше? Мен? Е? Жігіттер, квартираның ақшасын дайындап қойыңдаршы, тез тез. Квартирадан шығып кетпейік, өзіміз әрең тауып алдық. Әр квартирада осындай балдар бар ғой. Wi-Fi қосып шығады. 3 мегабайт қалмады менде. Телефоныңды берші, хотя бы Инстаграм. Кіріп жатырмын Инстаграмға. Бар ғой өзі, мегабайт алсам. Жылауықсың ғой, жылауық. О, Нұрқанат келді. Қаяқтан келді? Мамамның үйінен. 2 жас кішкентай мамаңның үйінен келдің ба? Көптің кісісін. Ей, мойның қарса, е, мойның қарса. Сізде одеколон береді ғой, береді. Одеколон қалмады, барады. Е, жеге, бүгін ыдысты кім жуатын еді? Мына ыдыстарды мен жуа салдым бүгін. Ертең сендер жуасыңдар, е. Кезек-кезек жуайық. Алло, Айдана, қалайсың? Мен үйге келесің ба? Тамақ істеу керек еді. Балалар жоқ үйде, бір өзім. Келесің ба? Аха. Кетіңдерші сендер үйде. А, бүгінгі погода ше? Ставка тігетін погода екен, ә. 1000 теңге береші. Мына теңге ора. Көке, такси ма? Ой, не деп кеттіңіз? Такси ма деймін? А, такси ғой енді, мотор. Таксист мұра ғой. Қазір қарындасым жүреміз. Аға, не қайта-қайта қарай бересіз, бірдеңе көре алмай отырсыз ба? Ей, нәкәсі екі жақтағы боковой айна жоқ қой. Әдейі қарап отыр дейсің ба? Жаңа жолақсы. Бұны майдалатса сен магазинге барып, бір пачка темекі ал, су ал, үйге продукт ал, 5 кило картоп аласың. Одан да алсыншы мынаны. Е, қой, інім, керек емес. Жоқ, салып алыңыз. Әкел, жарайды, рахмет. Көке, Созаққа барасыз ба? Барамын ғой Созаққа. Қанша болып отыр? Полный салон кеттік 5000-ға. Қымбат емес па? Ей, інім, енді сен де мені түсін. Бала шағаң қамы, үйде отқан қатынның киім пиімі анау мынау ғой енді. Сәл түссеңші. Өзің айтшы бағасын, қанша дейсің? Бір 200-ге ма? Е, айуан, нәке. Құры бәле. Кірмеймін.